Марал, бұл влог. Айта берейін. Сағат әлі 8 болған жоқ. Біз басқаларын күтіп отырмыз. Әдемісің. Өзіңді покажи. Келеке мен. Сәлем, достар! Бүгін Көкшетауға кетіп бара жатырмыз. Шоқан Уәлиханов университетімен коллаборация. Енді барған соң көрсетеміз бәрін. Біз уже реттеп жатырмық ары қарай. Давайте. Ну, почему-то волнуюсь. Болмай аяқтайын. Еле елдер. Короче, бүйтсей. Акробат. Қолыңа бүйтіп басасың да, мініп кетесің. А, тоқта, тоқта, ұстама онда тут. Міне ала ма? Ей, сен наоборот мініп жатсың ғой қазір. Ақнұр, сен ана жаққа қойсай аяғыңды. Анаған, анаған. Сүңгисің бе? Сүңгіп кетесің ғой. Е, міне мынау деген ғой. Е, басыңды ойла. Ана жерде болу керек. Бар, бар, болу керек. Мүмкін емес. Елдар, қарсы. Мына адамдар, қараң. Елдардың. Эмбрион болып жатыр. Соны айтамын. Абайлаңыз, ағай, абайлаңыз. Ішіне салайын алды. Марғана, мен кроссовканы кигізіп қойшы. Жүрді ме? Қазір. Ақнұрды беске бөліп жатыр. Шынымен қысылып қалмайсың ба? Е, қазір түсетін кезде шетінен түсе бересің ғой. А, біреу бар ма, ағай? Бар, бар, бар. Құлап кетсең, тағы домалап. Влог. Мынау Марал. Уже сағат 12-лер болып қалды, міне, біз жатырмыз. Мына Елдар. Влог түсіріп жатырмын, Елдар. А? Влог. Солай қазір ғана уже ауыз шашап, бәрін өсектеп біттік. Достар, біз қазір суға келдік. Вот. Қазір суда жүрміз. Әлі Көкшетауға дейін әлі бір күн бар почти. Вот такие вот дела. Көзім ашып тұр. Жара, е, жара. Қатты ыстық. Еще мына пришті қарасаңдаршы, бетке шығып. Мына көрдіңдер ма? Біз қазір судан шықтық. Енді Көкшетауға бара жатырмыз. Бірақ неғып теріс қарап бара жатқанымызды білмеймін. Бізге, короче, артқа қарай қайтпай кетіп жатсыңдар деді, білмеймін енді. Бұл біздің Елдар жігіттің алып шыққаны. Жемейтін болды десек. Мен күн ыстықта қызарып кететін бар еді. Оят деп. Это тастаймыз мусорды? Біз Балқашқа келдік, достар. Вот. Можно сюда, сюда. Мен не очень кіріп кеттім ғой. Бейнұсқа шаттықтың қиғысқа болса да, досым, қуаншы түрленіп, досым деп сені көріп, маған елеміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын әр ғажабын, қосылсын осы әніме бар қазағым. Нельзя орать. Почему? Другие люди. Тихо, все. Я все. Тройка, тыныш отыр. Ветер что меня дует. Арсенмен комментарий айтшы қазақша. Осы иісті қазір сезіп. Жоқ, бала туралы. А, бала туралы ма? Эй, потише. Осы Нельзя пить. Ты не пей, а не. Сен нянясың осы. Аннан бері няня болып жүр мынау. Таңертең осы отыр. Ұйықтатсайшы енді няня, нянясы. А ты где вообще лежишь? Где твое место? Смотрите. Да, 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 да. Ал бірдеңе деші. No comment. Біз келдік наконец-то. Влогқа да бірдеңе түсіріп. Солай айтамын. Чемодандарды орнықтырып жатыр. Самая вышка. Ай, бізге бірінші кілтімізді берді. Рум тур и бізге бірінші комнатаны берді. Мынау біздің шкаф. Екеуміз ғана жатамыз, достар. Иә. Біз мен Европада болған кезде армандағанмын, потому что ол кезде біз бір комнатада 10 адам жатқанбыз. Ана жерде Жат, жат, жат. Мына жақта не? Вид красивый. Мынау не? Көкшетау университеті дейді. Айттым ғой, тура жанымызда университеті. Есікті ашқандағы комнатаның состояниесі ана. Бізге бірге тұруға болмайды екен, шіріп кетеді екен біз. Екі салақ қосылып мына шіріттік кәдімгідей бар ғой. Ойбай, мына мүмкін емес қой. Еще мына сағат неше десеңдер, қазір айтайын, кешкі 18:56 ғой. В общем, 18:56-да осындай вид қой. Че там ба? Мынаның бәрін жинау керек енді. Біз Көкшетаудың вот жағалауына келдік. Ал біздің достар. Екі, үш. Давай, басталды. Блок. Мына қараңдар, біз мен алып келген мына кетті. Мен ақыршы. Мынау Марал. И мына Жанны. Жанны. Вот. Жеп отырмыз. Мынау біздің комнатамыз. Вот мини рум турчик. Бірдеңе бар ғой. Я первая зашла вообще-то. Она та, которая первая села. Мына екеуі қайда? Біз наконец Тағы кешігіп үлгердік. жүр ма? Бүгінгі күнімізді саралайтын болсақ, в общем, бүгін Бүгін, в общем, Бүгін, бірдеңе короче, әбден жүретін күн. Ақмола хаб деген бар, оған Қош келдің, отырып отырып, сөйтіп одан кейін екеуміз бүйтіп отырдық ше, маған деп отырдық, сосын тамақ іштік, сосын қазір бір жаққа музейге барады. Үш музейге барамыз, 3 сағат бізге. Соны айтамын. Мынау Сара, мынау Марал. Біз қазір қашып бара жатырмыз. В общем, ешкімнен сұранбай. Потому что бізді жібермейді да, сұрансақ та. Соны айтамын. Е, міне, Дағалаға кешегі жерге келе жатырмық. Вот, вот. Берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан болып тұр. Соны айтамын, вот. Как күшті, енді көреміз. Ой, енді Алматымызда жетеді, оқырсын. Вау. А, әдемі ғой. Вау! Марал, қарап қойсайшы кішкене. Сосын кеше 8-і зияткер болып атынан барасың көз жинауға деп, солай барып. Сен кімнің тобында отырдың? Нұрсаттардың. Алматылықтар дегеннен кейін Ей, давай, давай деп. Қума? Ей, жоқ, жоқ, жоқ. Нұрзатпен мен отырдым ғой. Ей, бұл ана топта болды. О, как? А, құндылықта болды ма? Е, әдемі, әдемі. Бәсе тұрмын. Құндылықта. Мә, мынау не деген вид? Жағада отырып, үшеуміз қашып кеттік. Үні күні түні ескі таспа жиі жүрегімде ойнауда, уақыт ескертпейді. Ескі таспа биі. Бізде бүгін үшінші күн. Ақнұр, кел, бері кел. Влог. Бізде үшінші күн. Үшінші күн, наконец. Артты көрсет. Міне, біздің жауынгерлер десең тұр. Жауынгерлер болып келе жатыр. Монтаж уже қалай істейтінімізді үйреніп алдық бәрі. Короче, күтіп отырмыз. Сәлем, достар. Бұл влог. Бүгінгі күн күшті өтті. Біз қазір Көкшетау деген жолдамыз. Мынаған қараңдар, мына. Азот білесіңдер ма қандай десең? Ақнұр, айтшы өзің. Не? Азот қандай? Универсал дейсің. Директор, бро, я босс. Е, маған жарасады екен ғой бүйтпейін. Біз Көкшетау деген надписьтің жанындамыз. Бүгін үшінші күн өтейін деп жатыр. Үшінші күнде зорға үйрендік десең. Жылап, Влог болды. жылап, Бірінші күн айтпайын. ұрысып. Соғы бүкіліміз мақтанып ананы түсірсем. Потом видеоны зорға көрсететін боламын ғой. Билеп берші, Ерасыл. Ойбай, вай! Әдемі, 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 әдемі. Молодец. Е, Шыңғыс, есіме түсті, мен саған қол қойдыртып едім ғой. Қол қойып бердің? Ана ше, қол қойдыртып едік қой, ең бірінші күні ма, білмеймін, келгенде жатақхана. Мына қараңдар, достар. Айтайын деп жатқанымды ұмытып қалдым, әлі атын сұрайын деп. Вот это Чина. Морол. Ұмытып қалдым. Ақнұр, Ақнұр. Кім біледі ма? Ей, ұялмайсыңдар ма сөз? Мені тыңдайсыңдар. Болды, болды. Мен айтқам заң. Түсіндіңдер ғой? Енді ютубтағы влог үшін ө деп қойыңдаршы бір. О, әдемі, әдемі. Салам, достар. Біз Бурабайға кеттік. Төртінші күн. Иә, біз Бурабайға кетіп бара жатырмыз. Біз келдік, достар. Вот. Жаңа музейі. Тілек орындайтын, в общем, ағашқа не байлаймыз. Біз байлаймыз, короче. Иә. Тілегімізді айтып. Сәттісі. Рахмет. Қазір біз байлаймыз, сосын арман орындайтын. Менің арманым т-т-т-т-т. Вау. Всем привет. Бүгін біз Бурабайда таудамыз. Өте керемет күн ыстық. Ұнап жатыр ма, ағай, сізге? Ұнап жатыр. Сол бір қателік болды. Не қателік дейсіз ғой? Қандай? Бурабайға суға түсеміз деп жаңбыр жауып алдап тастады ғой бізді ше. Қазір суға түсеміз, қалай түсеміз қазір? Ойбу, ағай. Қыздар бөлек түседі ары бетіне, біз бөлек бетіне түсеміз, иә? Мен түспеймін. Мен алам, мен алам деп таласып. Біз тамақ ішуге келдік. Мына жерге өзіміздің фото қалдырамыз ғой мен үшін. Жоқ, кәдімгі андай. Осы жерде не өткен ғой, тойлар өткен ғой. Мына кәдімгі біз тойханаға келгендей болып тұрық. Тойхана болып тұр ғой сол. Иә. Е, алып кетпейік главное. Ә, бір жаққа алып кету жоғынан. Ей, мен ақырын, достар. Ей, сен тура ортада отыр. Сен тура ортасына отырсаң. Үйіңнен ағаш алып келесің. Ай, ап бәрекелді. Мен қысылып қалдым что-то ше. Сен шеттен ең орын отыр. Мына былай алып кетеді, ортаға отыр дейді маған. Ой, жігіт. Керек емес негізі. Болды. Суға тартып алсақ не болады? Ей, ана қара, ана қара, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Ема, достар, түрі осындай. Мына кісінің үсті мағандай су мынау. Қараңдар. Енді мә, Мен бүгін мынандай киіп шыққанмын ғой. жынды сияқты. Мә, атыс болды, атыс кәдімгідей атыс, атыс вообще. Уборныйдан келе жатсам, ана балалар айтады ғой. Міне, мына жындылар келе жатыр дейді ғой. Ойбай. Достар, сәлем. Басым тартты. Маған сен үшін мен саған важнее ма, Ернат важнее ма? Әрине, Ернат деген. Жоқ, конечно. Кел, кел, кел. Біз пейнтболға бара жатырмыз. Мың ойланып. Бар. Ерзаттың атын тастау керек шығар. Ерзат. А, Ернат, Ернат. Ернатты тастау керек. Достар, сәлем, достар. Бүгін бізде Международный университет пен Шоқан Уәлиханов университеті екі жақта жарысатын болады. Әрине, біз қазір пинг-понгға келіп отырмық. Пинг-понгтың ағайы міне, біздің ағай міне. Екі жақ жарысамыз. Достар, біз қайтып бара жатырмыз. Дерево рядом. Я тоже думаю, вначале, нифига себе он лесом на Аяғым сезбей жатыр ғой, ойбай. Мобилографсың ба? Ол сөйледі маған. Біз міне қайтып бара жатырмыз. Бітті, достар. Мә, Көкшетауды енді сағынатын болдым. Өте қатты ұнады. Сұңқар, бірдеңе деші. Негізі сағынатындай болып тұрады, потому что бұндай табиғат тек Көкшетауда ғана. Әне. Бұнымен бәрі бітті деші. Бұнымен бәрі бітті. Айва. Енді Алматыда кездесеміз. Жоқ, кәдімгідей андай. Бәрі бітті десей. Осымен бәрі бітті. Давай. Осымен бәрі бітті. Осылай домбыра. А, чемодан ал. Бірімізге келіппіз, бір көруге желікпіз, елітуші делік қыз назың гүлдер. Короче, қазір балалар не, сумкалар көп екен, жүктер көп екен. Тіпті мынаны тауып алған ғой, тамақ ішінде. Сосын біз Ақнұр мен Жанель болып олардың заттарын алуға көмек. Немене бәле сумка ұстап алғансың сен? Домбырасын көтеріп келді. Жанында сап тұру керек ондай нәрсе. Ровно. Түсті ма кадрге? Құлаған. Бері алмаса, Жанель. Марал домбырашысың ғой дейме? Иә. Қаздағы Негізі жасырын талантым бар еді, осы жылы ашамын. Жасырын жүре берсе онда. Тоқтаса, енді айтасың ғой оны. Сендерге бірге ойнап берейін. Мынау не? Жоқ менде. Басына қар жиналып отыр, қыз болып кетті. Төмен түссе ол басы қызарып отыр. Қол түссе, қол да қызарады. Қолын байлап тұрды. Аяқ торт дейді, алмай. Басына доширак Қолын келіп қалыпсыз. Бір видеода басын суға салып жатыр еді. Историясында соны қойған ғой. Ай, молодец. Естеліктерден табылмайсың ба, тағы ұрлайсың ба ең сұлу гүлі тәңірдің сен. Келіңдер. Бәріміз келіп тұр, қапай сізге. Жаным, маған барасың, сезім қаласың, терегім өзіңмен, көздеріңмен қарасың, болмас екен қадірлім, сезіміме қаласың, теңдейтінсің деп жүрсем жүрегімнің жарасын. Аягөз, қайда барасың? Бол, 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 бол. Ей, ана жолда. Апай, шыға ма бәрі оған? Ой, апай, не, беттерімізге фонарик жаққанды қайтейін, быт болып тұрмыз ғой. Ақнұр мен Елдар Алматы бірден түсіп қалып жатыр. Міне, Ақнұр, кім күтіп алады сені? Все, уже бәрі бітті. Жаль, что уже бәрі бітті. Мадияр айтады, кейін универде танымай кетемін сендерді деп. Дәп сол. Сен қалжың. Алып кететін адам бар ма? Ана жаққа барасыз по. Ақнұр ар жақтан келеді. Ей, 5 минут дейді ағайын. А, сен де кеттің ғой, давай. Давай, Елдар. Давай, журналист.